Кімнің болмасын, бала күндегі ойнаған ойыншығы есінде. Әр бүлдіршін қыз қуыршақ ойнап, оларға киім түгуге әуес болған шығар. Қуыршақ көбімізге балалық шағымызды еске салғанмен, бұл әдемі ойыншықтардан коллекция жасап жүрген ересек адамдар да бар. Оған дәлел Гүлнардың тамаша туындылары. Бүгінде оның қиялынан туып, хоббиіне айналған қуыршақтар сыйлық ретінде талай адамды қуантқан. Оған қоса қазақтың ұлттық киімін алыс жақын шет елдерге де танытып үлгерген. Менің немерелерім шет елде тұрады. И немереме Қазақстан туралы сыйлық жасайын дедім. Ондай қуыршақ табылмады. Оның кейін ойладым, енді өзінің бар би бар. Соған көлік тігейін бастадым. Шебердің мұндай қуыршақтарды жасаумен айналысқанына бір жылдың жүзі болған. Дәл қазір оның коллекциясындағы қуыршақтардың саны 20-дан асып жығылады. Бұлар қазақтың ұлттық киіміндегі сұлу ханшайымдар. Шебердің қолынан шыққан туындылардың ерекшелігі әр қуыршақтың киімі зерлі жіппен, жылтырақ тастармен әрленген. Тігінші қуыршақ үлгілерін жасауға заманауи материалдарды пайдалану өте ыңғайлы дейді. Қазақтың көйлектері қыздардың сондай әдемі, маған өте ұнайды. Бұрынғы көйлектерде кестені жай жіппен тігетін, да, жіппен кесте жасайтын. Енді бұл қуыршақ болған соң кейін кішкене сәнді болсын деп, мен ойладым, моншақпен әдемілесе, сонда жарқырап кетеді. Гүлнардың негізгі мамандығы инженер-механик. Өз кәсібін жақсы көреді. Ал бос уақытында тігіншілікпен айналысып, қазақша киінген қуыршақтардың қатарын көбейтеді.